Ертіске бұқтырма су қоймасынан босатылған су Павлодардағы шаруаларды әбігерге салды. Тұрғындардың айтуынша су мөлшерінің шамадан тыс көп болғандығынан өзендер арнасынан асып маңайын шалшық басып қалған. Осының салдарынан Май ауданына қарасты Баскөл елді мекенінің тұрғындары Ақсу өзенінің арғы бетінде қалған жем шөптерін қорасына таси алмай қалған. Павлодар облысына қарасты Баскөл ауылының тұрғындарынан маза кетті. Әдетте арнасынан аспақ түгілі суарымға зорға жететін Ақсу өзені биыл күрт көтеріліп, егінді жерлермен шабындыққа жайылып кеткен. Осының салдарынан тұрғындарының маялап қойған шөптері су астында қалып, оған барар жолда шалшыққа айналған. Енді ауылдағы ағайын қыста төрт түлігіміз жем шөпсіз қалатын болды деп қамығып отыр. Қысқа қажет азықтың 20% ғана келдім. 80% рәсуа болып қалды міне суда. Түгел тасия алмай әкелмей қалдық су шығып. Енді ол шөп жеуге жарай ма? Жарамайды, енді ол шіріп кетеді түгел. Мал қазық болмайды. Жуас өзенінің арнасынан күрт асып 2 метр биіктікке бірақ жетуі бұқтырма су қоймасынан босатылатын судың мөлшері тым көп болғанынан дейді ауыл тұрғындары. Десе де жергілікті билік өкілдері халықты сабырға шақырып, мәселенің мән-жайын жақын күндері анықтайтынын айтып отыр. Ақсу өзенінің суының деңгейі 1 метр 68 сантиметрге көтеріліп, жаңағы біздің мына төменгі еңісте орналасқан Жаңатілек ауылының жаңағы жайылымдағы жаңағы күз бойы дайындаған жаңағы шөбіне кішкене су шығып кетті. Судың жаңағы деңгейінің сондай үлкен болғанына байланысты енді бұны неліктен ондай жағдай болғаны маған түсініксіз болып отыр бүгінгі күні. Шаруалар ауыл маңында 100 шақты мая қалып қойғандығын айтуда. Десе де қысқы мал азығы су астында қалғандықтан шіріп жеуге жарамай қалады дейді. Енді баскөлдіктер амал жоқ көрші ауылдардан төрт түлігіне шөп сатып алудың қамына кіріскен. Талғат Уәли, Талғат Жұлтанов, 7 News.